Абай ауылының балалары енді өз спорт ғимаратында жаттығады. Бұл Алматы облысындағы осы елді мекен тұрғындарының өскелең ұрпаққа жасаған тартуы. Ауылда өсіп өнген азаматтар бірігіп, қаңырап бос тұрған ескі мектепті күрделі жөндеуден өткізген, сөйтіп жаңарған санды спорт зал етіп мемлекет меншігіне берген. Шағын ауылдағы игі іс жайлы тілшіміз тарқатсын. 6 жастағы Алихан Қанапия ауылдағы ең жас спортшы. Оның қазақ күресімен шұғылданғанына бір жылдан асқан. Болашағынан зор үміт күттіретін балуан бірнеше жарысқа толып жарды. 3 жарысқа бардым. 3-ші орын, 2-ші орын, 1-ші орын алдым. Өскенде әлем чемпионы болғым келеді. Дастан Жазықбай қол күресінен спорт шеберіне үміткер. Білекті жігіт енді биік белестерді бағындыратынына сенімді. Өйткені жаңадан ашылған спорт залда жаттығуға қажет қондырғылардың бәрі бар. Бұрын қолайсыз болды. Ол кезде күрес болған уақыттан кейін қайтадан матын жинап осы шұғылданатын құрал саймандарды қойып жаттығып жүргенбіз. Ол біткен соң бұларды жинап жаңағы волейбол үйірмесіне барып жүрдік. Қазір әрқайсысы өз орнымен. Мектепте болғанда спорттық құрал оған кіргізуге болмайды мектепте, спорт залда. Сондықтан балалар аз болатын. Қазір міне спорт кешеніміз ашылып, тәубе спорттық құралдарымыз ішінде бар, жақсы балалар өте қазір көп келеді. Бұрындар бұл ғимаратта бастауыш сынып оқушылар оқыған. Жаңа мектеп салынғаннан кейін бос қалыпты. 15 жылда бекер тұрған нысанды ауыл азаматтар қалпына келтіріп спорт зал етті. Қазір оған жастар ғана емес, ересектер де көптеп келеді. Шахмат, тойбы, үстел теннисінен сынға түсіп бір мезет бой сергітеді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой, бұл ауыл азаматтарының еңбегімен салынған дүние. Бәрінің қосқан үлесі бар. Алда шағын футбол алаңдарын салсақ, мешіттің қасынан хатымхана салсақ деген ойымыз бар. Рухани жаңғыру бағдарламасы жүзеге асқалы Сарқан ауданында 10 шақты спорттық нысан бой көтерді. Сала мамандары осы үрдіс биыл да жалғасып, үш ауылда жаңа ойын алаңы ашылады деп отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан.